Рухани Астанада Олимпик Центр спорт кешенде Сидней Олимпиадасының жеңімпазы, Барыс орденінің ең бірінші иегері Бекзат Саттархановты еске алуға арналған жастар арасында бокстан 20-ші халықаралық турнир басталды. Дүбірлі сынға Қытай, Қырғыз Республикасы, Өзбекстан, Тәжікстан және Йемен мемлекеттерімен еліміздің барлық өңірінен 160-ға жуық спортшы келген. Турнирдің ашылу салтанатында Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды қатысушылар мен спорт жанкүйерлерін құттықтады. Бекзат Саттархановты еске алуға арналған халықаралық турнирге хош келдіңіздер. Бокстан жастар арасындағы бұл жарыс өңіріміздегі 20-ші рет өтіп жатыр. 5 мемлекеттен және еліміздің барлық өңірінен 160-қа жуық былғарлы қолғап шеберлері қатысып отыр. Спорт деген жалпы жастарымызды қайсарлыққа тәрбиелейді. Еліміз өз тәуелсіздігін алғалы бері боксшыларымыз халықаралық ареналарда көп туымызды желбіретіп жүр. Олимпиада ойындары мен әлем және Азия чемпионаттары топ жарды. Ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев спорт саласына үнемі қолдап келеді. Түркістан облысында да спорт саласына үлкен мән беріп спорт нысандары салынуда. Қазіргі уақытта Түркістан қаласында Бекзат Саттарханов атындағы спорт кешені салынып жатыр. Ол келесі жылы тапсырысқа беріліп, сондай-ақ мұз сарайы және ескек есу каналдары салынуда, одан басқа да көптеген осы спорт нысандары салынады. Жарысқа қатысушы боксшыларға сәттілік тілеймін. Шаршы алаңда тек мықтылар жеңіске жете берсін. Бокстан олимпиада чемпионы Бекзат Саттархановты еске алуға арналған 20-ші халықаралық турнирді ашық деп жариялаймын. Байрақты бәсекеге Бекзаттың анасы Сырлыкүл Саттарханова, олимпиада чемпиондары Ермахан Ибраим пен Серік Сәпиев те арнайы келген. Жарыс барысында жастардың спортқа қызығушылығын арттыру негізіндегі жоспарлар баяндалып, бокстың болашағы сөз етілді. Құрметті қонақтар, жан жақтан келген жаттықтырушы, мына спортшыларым, мына облысымыздың әкімі айналайын Дархан Сатыбалды мырза деп айтайын енді. Негізі баламсыздар ғой барлықтарыңыз менің. Иә, қазақ елінің бәрі менің ұлдарым, қыздарым. Иә, мынау бүгін келіп отырғаныңызды бірінші рет көріп отырмын. Рахмет жаным, мына Бекзаттың турнирі деп, елдің батыры ғой деп, мынау ортамызға келіп, мынау жан жақтан келген ұлдарға, мынау келіп жатқан жаттықтырушы қонақтарға үлгі өнеге тәлім тәрбие ғой деп келіп ортаға мына Бекзаттың турнирін ашып бергеніңізге мен ең бірінші аналық жүрегімен алғысымды айтқым келіп тұрмын. Ақ жол тілеймін айналайын. Сәттілік болсын қадамың біздің облысымызға келген. Иә, енді мына Бекзат бұл биыл 20-ші турнирі өтіп жатыр. Негізі 21-ші турнир өтіп өлуі керек болатын. Оны бәріміз білеміз, елімізде сондай бір ауыр күндер болды, ковид келді, бір жыл өтпей қалды. Енді міне Құдайға шүкір, былтыр 21-ші жылы өтті, биыл міне 22-ші жылы Бекзаттың 20-ші турнирі, халықаралық турнирі өтіліп жатыр. Міне мен шын жүректен алғысымды, рахметімді айта отырып, бүгінгі мынау жиналған қауым айналайын. Негізі бұл Бекзаттың турнирі жылда 31-ші наурыз күні басталып, 4-ші сәуір күні финалы өтетін. Оған мына келіп жүрген спортшылар, жаттықтырушылар, барлықтарыңыз білесіздер, биыл кішкентай кешігіп өтіп жатыр. Себебі Бекзаттың кешені салынып бітеді ғой деп ойлағанбыз, кешігіп қалды. Келесі жылы Құдай қаласа 23-ші жылы сол Бекзаттың кешенінің бітуіне қарсы сол өзінің туылған күніне орай финалы болады ғой деп мен Алладан тілеймін және мына басшыларымнан соны өтінемін айналайын жандарым. Иә, бұл Бекзат тек қана менің ғана ұлым емес, бұл халықтың ұлы, елдің ұлы. Мынау мен қазір қуанып, жан жағыма қарап, сондай бір риза болып тұрмын.
мына Бекзат менен бирге барган 20-шы жылы сонау Сиднейде олимпиада чемпиону болуп Бекзат менен бирге бир нанды бөлүп жеп бир казактын көк туун әлемге желбіреткен мына жерде Ермахан улым келип отур. Я Мухтархан балам келип отур, ол жаз келип отур, сол жылдары барган. Мына жерде серик айналайын жаным, бир жан жакып келип отур. Барлыктары да осы элдин көк жалауын әлемге желбіретип, менің елім, менің қазағым, менің жерім деп жүректерінде от жалын болып лаулап жанған ұлдар айналайын. Сіздерге келгендеріңізге мен шын жүрегімнен алғысымды айтамын. Ал енді мынау келіп жатқан жаттықтырушылар айналайын, мынау спортшы ұлдарым, бүгін мынау сайысқа түсіп бастадыңыздар. Сіздерге мен ақжол тілеймін, сәттілік тілеймін. Шаршамаңыздар еш уақытта. Иә, шаршасаңыздар болмай қалады. Еңбек етіңіздер. Мынау жаттықтырушыларыңыздың айтқан барлық несін орындаңыздар, бұйрықтары дейміз ғой, енді спортта сондай болып айтылады. Сол уақытта сіздер қазақтың көк жалауын әлемге желбірететін қазақтың мақтанышы ұлдары боласыздар айналайын жандарым. Иә, барлықтарыңызға сондай тілек тілеймін. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Мынау жамандық атаулының бәрі кетіп, жақсылық заман болсын. Біздің қазақ еліміз бай бақуатты болып, сондай алдыңғы қатарлағы елдердің алдынан шығайық деп тілек білдіремін айналайын. Барлықтарыңызға рахмет. Әумин. Спорттық шарада 2004-2005 жылғы жастар 13 салмақ дәрежесінде жүлделерді сарапқа салуда. Жарыс жеңімпазы атанған спортшыға Қазақстан Республикасының спорт шебері спорттық атағы беріледі. Турнир 16 қазанға дейін жалғасады. 20-шы халықаралық турнир, Бекзат Сатырхановты, олимпиада чемпионы Бекзат Сатырхановты еске алуға арналған турнир бүгін өзінің жалауын көтерді. Облыс әкімі келіп турнирді ашты. Енді өздеріңіз білесіздер, бұл жерде көптеген мемлекеттің боксшылары қатысып жатыр. Бұл турнир Қазақстандағы ең мықты турнирлердің бірі, бірегейі деп дайындығына өзінің орасан зор еңбегін сіңірді. Олимпиада чемпионы Бекзат Сатырхановты еске алуға турнир, еске алуға арналған турнир жыл сайын өзінің қарқынын ала беру керек, ала беру керек. Түркістан қаласында аэропорт залында болайдан ғой халықаралық АИБА дейді. Сондай үлкен дәрежеде өтетініне мен толық сенемін. 2000 жылы құрама команда Қарағандыда болды. Кубинистермен сбор болды, куба боксшылармен оқу жаттығу жиыны өтті. Сосын құрама команда жеке оқу жаттығу жиыны өтті. Сол кезде мен құрама командамен бірге әшейін тренировка жасадым. Мен құрама командада болған жоқпын. Мен сол кезде жас болдым. Бірақ та оларға қарап тренировка жасадым. Оған енді үлгі болды. Енді Түркістан облысында 8 облыстық, 18 қалалық және 7 аудандық спорт мектептерінде бокс бөлімдер жұмыс істейді. Онда 252 жаттықтырушы, 6277 спортшыны сайыстарға дайындап келеді. Міне бізде жарысымызға келіп қалды. Саттархан Бекзат ағамыздың еске алуға арналған турнирінде. Жаман емес, енді бәрі жақсы өтуде. Бірінші бойымыз Шымкент қаласының Нұрасыл деген жақсы жігітімен бой болды. Ол бойда ол да жақсы дайындықпен келген екен. Өзінің иық травмасымен бойда аяқтады. Жақсы жеңістер болды. Жақсы ойындар болды. Одан алдында бұл баламен жолыққан болатынмын. Сол бойда да Аллаға шүкір жеңіске жеткем. Осы Саттархан Бекзат ағамыздың еске алу турнирін осы үлкен көмек қаржы ретінде көмектесіп жатқан осыны жарыстар ұйымдастырған ағаларымызға алғысымыз шексіз. Бекзат ағамыз сияқты олимпийский чемпион болуды Аллам насип етсін.
Мақсат Тоқсанбай, Рауан Тастанбек, Файға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.